Жарайды, енді қалжыңдадық, айттық, бір нәрсені салыстырдық. Енді боғауыз туралы емес, жалпы осы жағдай туралы айтып кеткім келіп тұр. Бір адам публикаға шығып бізге айта бастаса, сен мынаны тыңдауға болмайды, саған мынаны істеуге болмайды, мынаны қарауға болмайды деп бастаса, бұл бізді қорғау деп есептемеймін. Бұл біздің жеке шекарамызға, біріншіден, екіншіден біздің еркіндігімізге, яғни еркін сөйлеуімізге, еркін таңдау жасауымызға қол сұғу деп есептеймін. Жалпы мына өнер деген нәрсе ол айна. Яғни сол айна арқылы біз өмірімізде қалай не болып жатқанын көреміз. Оны күлкілетіп көрсетсін, оны шындық етіп көрсетсін. Жалпы біздің өмірімізді көрсетеді, Ал өмір всегда духидің иісі шығып тұрмайды өмірден. Онда да бір зұлымдық бар, онда да бір грязь бар, яғни әділетсіздік бар, онда да боғауыз бар. Адамдар солай сөйлеседі. Екінің бірі боғауыз айтады, мен де айтамын, кішкентай балалар айтады, үлкендер де айтады, бәрі айтады. Мысалы, ойлап қарашы, бір режиссер алады да бір бандитті көрсетеді, ал бандит келеді де, саламатсыз ба? Менің есімім деп бірдеңе деп сөйлеп тұрса, бұл өтірік нәрсе ғой, бір фальш қой. Сен сенбейсің ғой болып жатқан нәрсеге кинодағы, солай ма? Сондықтан әрбір өнердің мақсаты ол шынайы болу. Удобный болу емес, біреуге ұнау үшін жасалу емес, ол шынайы болу керек. Ал сол бір кісі келіп сол шынайылыққа қол сұғуы, яғни запрет қоюы бір нәрсеге, ол мына нәрсемен тең. Мысалы, художникке келеді, суретшіге келеді, айтады, сен мына қара красканы қолданба дейді. Ол сұрайды ғой, не себепті деп. Ол қара түс деген ол мрачный, ол мен көңілім түсіреді, сондықтан қолданба, бұл болмайды деуге бір нәрсе абсурд қой, былай тыңдап тұрсаң, солай ма? Бұл жағдай жалпы ең қорқынышты жағдай деп басында айтып едім. Енді не себепті екенін айтып кетейін.